мен қақтығыста жеті әскери және полиция қызметкері қаза тапты тараздық полиция қызметкері капитан сламбеков рахат нұрбайұлы алматы қаласының полиция старшинасы қамбетов ринат ола, алматы полиция бөлімінің аға сержанты асылханов Ален мұхитұлы прапорщик ержан ербол тілеубекұлы қатардағы жауынгерлер қайсаров мадияр оразалыұлы және аманов айбат ерболұлы жамбыл областық полициясының кіші сержанты алмасов нұрболсын ғани олысында батырларымыз ел тыныштығын күзетіп өздеріне жүктелген міндетті қайсарлықпен адал атқарды